Алматыда тұрғындардың басым бөлігі тұмаудың бұтектес түрімен ауырған анықталып отыр. Сондай-ақ маусымдық H3N2 вирусын жұқтырғандарда жиге десуде. Қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің мәліметіне сәйкес жалпы алып шахардағы жағдай тұрақты және өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 1%-ға төмендеген. Әр адам өз денсаулығын күту арқылы өзгелерді де сырқаттан сақтайтынын білгені жөн. Тұмау ауа арқылы таралатын ауру болғандықтан мейлінше қорғанған дұрыс. Егер тұмауды жұқтырсаңыз, бетперде тағып жүрген абзал. Ал дәріханаларда вирусқа қарсы препараттар сатып алушылар саны артыпты. Фармацевтердің сөзінше тұмауды емдейтін дәрі-дәрмекті сұрап келушілер екі есе көбейген. Қазірге өте қауқолдар кетіп отыр. Метрогелдер, системалар солар, этерафлю, антигриппен. Тұмау әсіресе қаңтар ақпан айында өршейді, сондықтан мамандар жұқпалы аурудың белгілері байқалса, дереу дәрігерге қаралу керектігін алға тартуда. Себебі тұмауды жұқтырған адам уақытылы ақ халаттылардың көмегіне жүгінбесе, пневмония, бронхит, жүрек ауруларына ұласып, оның арты қайғылы аяқталуы мүмкін. Осыны ескерген ақ халаттылар өткен жылы тұмауға қарсы 174 000 тұрғынға вакцина салған. Перизат Көмекбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.